Елім Тобықты, Ақсақ, оның ішінде 90 үй дейді бізді. Санабиден тараймыз. Енді әкелерімнің ішінде өте өнерге жақын адамдар болған. Әкемнің ағасы Кәбеш деген кісі атақты ұста болған кісі. Темірден түйін түйген кісі енді ол кісі. Оның үлкен аға әкей Жаппар деген кісі Ақтоғайда болды. Ағаш шебері және етікші болып қызмет атқарды, бірақ ағаш шебері болған. Ағаштан түйін түйген, соның бір өзі жасаған түймелі сандықша дейді. Жасаған екен, мен көре алмай кеттім. Ішіне заттар салып қояды екен, мысалы, ақша, бірдеме балалар. Сосын үйдегі балалар жаңағы түймелі дейді, сырғытады жаңағы панельдерді. Сөйтсе ғана өзінің ретін тапса ғана ашылады қақпақ, әйтпесе ашылмайды. Сондай бұрында жасаған екен, сондай шеберлер. Түймелі сандық деп аталады екен. Бетінде планкалар бар, соларды орындарын арбас таба істеп қояды, ашылмайды. Жан жағында тіреліп қалады. Ал өзі ғана біледі, бірінен кейін ретін қайтадан алып, қайтадан еткен кезде қақпақ ашылады сандықтың. Оның сондай құпиялары болған екен. Түймелі сандық деп аталған екен. Енді сол кісілерден келген сияқты, біздің тұқымымызда сондай өнерге жақын болған адамдар бәрі. Сол кісілерден дарыды деп ойлаймын. Жасымнан сол өте құмар болатынмын да, әртүрлі жаңағы тастарды жинауға, әртүрлі бір бейнесі бар. Содан кейін ағаштардан ою бастадым. Ағаштар, әртүрлі заттар оятынмын ағаштан. Біртіндеп, біртіндеп сол суретке ауыстым. Салғанда көшіріп сала беретінмін да суретшілердің суреттерін. Қызық көріп, кітаптағы кейбір ұнаған суреттерді альбомым болатын, соған өзіме салып жүретінмін. Кейін біртіндеп мектепте жүргенде, Қоңырат поселкесінде туып өстім ғой. Сабақты сурет сабағынан беретін мұғалім мені ертіп Дворецке, мен Горняков дейді, жаңағы Кеңшілер сарайының сондай бір оқып бітіріп келген жігіт екен, жұмыстан кейін жаңағы үйірме ашқан екен. Изо кружок дейді ғой, изобретательный, көркемөнер. Соны төртінші классты бітіргенмін, төртінші класста оқитынмын. Онда ылғи ересек балалар істейді екен. Ол қатысқандар көп болған, бірден жаңағы олардың жұмыстарына қарап, мен қойған затты көшіру әдістерін үйретеді ғой. Осыны аса жөнді, орысша жөнді түсінбеймін. Жаңағы ана балалардан қарап қоямын да, сол балаларға ұқсап бастадым. Бірден алып кеттім да сурет, рисунок, композиция деген сабақтарын. Содан қалды, содан бастап негізін үйренгеннен кейін жаңағы жарықпен, жарықпен көлеңкені бастап, заттың объемын беру, қағазға орналастыру, компоновка дейді енді, өзінің ішкі сезім болу керек өзің. Сосын біртіндеп жаңағы жұмысқа қараған кезде, иллюстрацияға қараған кезде оның негізін табуға тырысатынмын. Яғни біртіндеп суретке содан келуге себеп болды. Содан бастап тастаған емеспін. Содан армияға бар, жаңа айттым ғой, мектеп бітіргеннен кейін бәріміз балалар жұмыс істейік, жұмыс істеп ақша табайық деп бәріміз Қоңырат руднигіне келген кезде жаңағы электровоз жүргізетін жүргізушінің көмекшілері, сондай жақсы жақсы орындардың бәрі балалар алып қойыпты да, енді мені контактный цех деген электр сымдарын жүргізетін цехқа жіберді. Онда үлкен кісілер істейді екен деп, пенсияға жетпей жүргендер, соған 1-2 жыл болмаса отработка жасау үшін, жаңағы толтыру үшін жұмыс, еңбек жылдарын. Соны олар ақылды таниды: «Неге оқуға бармайсың? Балаларымыз өзің оқуға кетті, сен бұндай жұмысты әрқашан да көресің, оқымаған біз де істеп жүрміз», — деп жаңағы үлкен кісілер ақылдарын айтты да. Амал жоқ, соны сол кезде түсіндім да, оқу керек екенін, жұмыстың қандай ауыр екенін. Жаңағы 12 метр столбаларды көтеріп қойып карьердің ішінде, солардың жаңағы таспен крестовина где орнатқан, темірінде тас тасып, тәу кей кезде қазып, мәткені орнату үшін. Үйге келген кезде тамақ ішіп отқан жерде ұйықтап қалады екенмін мен ауыр жұмыстан. Бір жылдан кейін армияға қатарына кеттім. Армияға қатар жүрген кезде Венгрияда служить еттім, қызметімді атқардым. Сол кезде Львовты бітіріп келген суретші жігіттер болды, солар қайтып жүрген. Олар жаңағы неге Мереке сайын жаңағы әскери орныққан жерді безендіреді ғой. Сосын мен суретке бейім, әртүрлі суреттер салып тастамайтынмын қарындашпен альбомымды. Блокнотымды саған салып жүретінмін, ойыма көрінген заттарды бәрін. Сосын ол шақырып алды: «Сен бейім екенсің, кел бізге, сұрап аламыз замполиттен, көмекші керек бізге красканы тасуға, етуге», — деп. Сосын өздері бір түсіп, бір шыққанға қиын ғой, үлкен плакаттар күлді, жаңағы военный часть, военный бөлім, соғыс жаңағы әскери бөлімнің барлық жеріне көркемдеу жұмыстарын жүргізді. Сонда біз біртіндеп олармен танысып, жақсы жаңағы оформительский жұмыстармен айналысып кеттім. Сөйтіп жақсы сабақ берді олар маған осы уақытында. Содан армиядан келгеннен кейін оқуға түс деп, жаңағы училищеге түс, оқу, олардың жаңағы қандай дайындық керек екенін үйретті олар. Келсем, Алматыда ерте өтіп кетеді екен, июнь айында өтіп кетеді екен, август емес. Тағы да бір жыл бұрынғы контактный цехқа келіп, тағы бір жыл жұмыс істеуге тура келді. Содан келесі жылында барып, оқуға түсіп кеттім Алматыға, суретшілер училищесіне. Оны үздік бітірдім. Үздік бітіргеннен кейін маған жоғарғы оқуға, оқу орны Москва, Ленинградта оқуға не берген, нұсқа. Мен айттым, бірақ бара алмаймын деп, өйткені артымда бес қарындасым болатын, біреуі оқып, мен әскерде жүргенде оқи, енді қаражат жоқ, шеше жоқ, жаңғыз, содан оқи алмай жұмысқа шығып кеткен екен. Қалғандары мен бітіріп келген жылы жаңағы енді оқу бітіре бастады мектепті. Оқымай, сосын мен айттым, жоғарғы жаққа бара алмаймын деп, жаңағы неден бас тарттым, жаңағы берген жаңағы направление дейді ғой жаңағы. Содан осында Балқашқа келіп, осында жұмысқа орналастым. Осында бөлімшесі бар екен, жаңағы жұмыс істеп жүріп, жаңағы осындай творчествомен айналысып кеттім. Училищені бітіріп келдім, сосын Балқашқа нұсқау алдым, әйтпесе жібереді ғой, маған өзі еркіме жіберді. Соны осында келіп орналастым. Енді бірақ жаңағы балалардың айтқаны бар, жаңағы қолөнерге өте жақын болды деп айттым. Ағаштан тастамайтынмын, ол жақта да ойып жүретінмін. Біртіндеп Қарағанды суретшілер училищесіне барғанда, жаңа несіне, өзіміздің Қарағанды облыс бойынша суретшілер одағына мүшелерінде қазақ жігіттері көп екен. Солармен танысып, Мұрат Қалқабаев деген қолөнермен шұғылданған, гобелен тоқиды, сол әсер етті. Оқып жүрген кезде кейіннен келді мұғалім болып Тұрар, Тұрар деген мұғалім. Соның шеберханасында болып, гобеленнің не екенін содан көргем. Сөйтсем, Мұрат Львовты бітіріп келген екен, жаңағы көркем сурет, қолөнерінен. Содан бірден жаңағы шеберханасында болып, ал есім көрдім де, алғашқы енді сабақтарын қалай, енді станогын көріп, соны өзімше станок жасадым да, бастап кеттім жұмысты. Ақылдасып отыратынмын, хабарласып, телефон арқылы, не арқылы. Біртіндеп сол жаңағы алғашқы жұмысым жаңағы Қоңырат туралы ән деген болды. Өзім жаңағы жұмыс істеп жүрген кезде жаңағы үлкен адамдардың армандары, балалар туралы, болашағы туралы нелері, Қоңыраттағы жаңағы бір қайнап жатқан еңбек қой жаңағы. Ол күні түні тоқтамайды, зерттеп жатыр. Сонда жай қарап жүріп, жұмыскерлердің арман тілектері жаңағы балаларының жаңағы оқып бітіріп, жоғары оқып, осы жерде бастық болып кетсе екен деп тілейді да. Жаңағы соны, сол ең бірінші еңбегім соларға арнадым да. Сол жаңағы өзіммен қатар жүрген үлкен кісілердің арман тілектері. Кейіннен Совет үкіметі құлағаннан кейін тоқтады ғой барлық еңбек, жұмыс істеп жатқан нелер. Кейіннен барсам, жаңағы Алматыдан кісілер келген, соларға көрсетейін деп барсам, түк жоқ қай жерде, жаңағы тоқтаған күллі рельстер жоқ, алып кеткен, сымдарына дейін жинап алып кеткен, тек қана жұмыс істеген шұңқыр ғана қалған. Қатты әсер етті де маған тарихы жаңағы. Содан жаңағы Қоңырат туралы тақырыпқа екінші рет келіп отқаным сол себеп, жаңағы Сол бетінде тұр, бірақ енді жаңағы өзімен қызмет істеген үлкен кісілердің арман тілектері, балалар туралы болашақ тұрған арманы бәрібір өлмейтінін білемін де. Олар енді сол үміттеніп кетті ғой, ертең жалғасады деп. Сол Қоңырат туралы ән деген ішкі жан дүниесінің әні ғой жаңағы. Қайттан келген себебім сол, сол кісілерге арнап жатырмын да. Өзіме қызмет істеген үлкен кісілердің арман тілектері орындалса екен деген. Бір аз-ақ істедім ғой жаңағы, бір жылда көбінесе үнемі істеген адамдар пенсияға шыққаннан кейін 2-3 жылдан кейін қайтыс болып жатады. Бірақ оны ашық айтпайды ғой. Жаңағы таңертең кешке дейін жол бойында істейтін адамдар бар. Таңертең кетеді, кеш жақын, бірақ қайта алып кетеді оларды. Жаңағы ненің ішінде жүреді жаңағы. Ал жол бойында істеген адамдар көп өмір сүрмеді ғой деймін. Солар айтып отыр тұратын, пенсияға шыққаннан кейін 3-4 жыл өмір сүрді, 5 жыл өмір сүрді деп. Өйткені жаңағы оның әсері үлкен қалың, ашық айтпайды, бірақ оны ешкім істемей қойды ашық айтса. Бір үлкен болды деп есеп ойлаймын өзім. Сол кісілердің тағдырына қарап. Сол себепті сол Қоңырат туралы тақырыбы, соны өзге солардың арман тілектерін бір жеткізіп кетсем деген ойда менде. Мына жерде қарасаңыз, жаңа ескі жаңа ойда қайла ұстап тұрған жас жігіт келген. Төменгі жағын қарасаңыз, неге тұр? Бәйшешек. Көктемде ашылады ғой. Соның табырына қана қайла шабайын деп отыр ғой. Яғни ол бәйшешекті былай қарасақ, болашақ сияқты. Келетін ұрпақ. Соның жаңағы экологиялық сол қандай қауіп барын соны көрсетіп тұрмын да. Ең ауыр жұмыстарды қазақтар істеді. Өйткені ешқандай білімі жоқ, не жоқ, тек қана жаңағы әдейі көрсетіп отырғаным сол. Ең ауыр жұмыс істер. Ол тек қана сол ауылды жерден келгендер сол қолына қайла беріп, күрек беріп, жаңағы жол бойына жаңағы жаңағындай мәткелер орнатуға жаңа электр сымдарын жүргізген сол ауыр жұмыстардың бәрі солар жасады. Ал оқып, училище бітіріп келген орыс жас жігіттер жаңағы тепловозда, машинистен электровозда, экскаваторда, соларда істеді. Оған білім керек. Оның көмекшілері ылғи қазақ жігіттер жаңағы олардың кабельдерін тасып жүретін, жаңағы көмекші болып, жаңағы машинистке қызмет жасар ылғи қазақ жігіттер. Сондықтан ең бастысы көрсеткенім сол көрінген әдет жаңағы бұрыннан келе жатқан ол жаңағы біздің қазақ халқына жаңағыдай тек қана ауыр жұмыстарды беріп қойғандары. Әлі де солай да деп ойлаймын да, осы әлі біз басын көтеріп кеткен жоқ қой деп ойлаймын. Қайталап келген, қайталап, өйткені алғашқы жұмысымды жөнді аша алмадым мен. Онда түкті болып тоқыдым да, жаңа мындағы бояулар арқылы жаңағы ішкі жан дүниесін қарама қайшылық сәттерді түкті гобеленді беруге қиын екен, берілмей жұмсақ болып кетеді, сейіліп кетеді бәрі. Ал бұл жерде нақты бір жерге нүкте қойып удар беруге болады, жаңа сөзге жинақтауға болады адамның назарын. Сондықтан тықыр, тықыр, мынау тықыр дейді ғой гобелен. Әдісі маған шын көмектесіп отыр да, бар ойымды жеткізуге, бұрын жеткізе алмаған ойымды қайталап келген себебім сол. Бірінші жеткізе алмадым, біріншіден. Жеңіл болды несі, ойы. Енді қазір оны күрделендіріп, қазір өзі қазіргі заманмен де байланыстырып отырмын, қазір де кетіп қалған ештеңеміз жоқ алға. Ұқтыңыз ба? Енді ол ойымда жүрген бұрыннан келе жатқан түпкілікті шешіп кетсем деген жұмысым ғой бұл. Ойымда оның ішінде кішкене қазір жеткізіп жатырмын деп ойлаймын. Одан кейін бірақ күнделікті өтіп жатқан өмірде біз таңның атып күн батқанына қуанамыз. Сол жатыр ғой, тек бір күн өтті ғой деп те. Бұрынғы уақытта үлкен кісілер өте ренжиді екен. Бір күн өтіп бітті ау, бүгін не бітірдім деп уайымдап сол жаңағындай. Өйткені уақыттың өзінің адамға өлшеп бергенін жасынан үйренген ғой үлкен ол кісілер, бейімделген. А біздер уақыт өткен сайын қуанамыз, ақша алатын уақыт жақындап қалды ау, демалысқа шығып, отпускаға шығамын ау деген бір алдамшы немен, оймен уақыттың енді қайтып келмейтінін. Сондықтан анау алғашқы ойымда сол уақыт туралы ағаштан ойлаған нем бар. Ағаштан. Абайдың сөзі бар ғой, сағаттың тықылдағы емес ермек, Сықылдап уақыт өтпек, ол бүлдірмек. Бір секунд бір адамның өміріне ұқсас, өтті өлді, өмір жоқ, қайтып келмек деп. Соны таңғалатынмын. Абайдың өзі адамның барлық өмірін бір секундқа сыйдырғанда, яғни тез өтетінін білдіріп отыр ғой деп. Яғни оның балалық шағы, жастық шағы, кәрілігін бір-ақ секундқа қалай сыйғызып жіберген деп. Сол себепті ол жұмыстар жасағанда адамдар уақытқа баға берсе деп ойлаймын деп. Ойланса екен деп. Күннің ең екі реттен қайтып келмейтіндей. Бір күн кетті, ол енді қайтып келмейді. Сол себепті оны жақсы өткізуге тырысу керек деп ойлаймын. Еңбекпен өзіңе байланысты ойыңды жеткізу, қойған арманың болса соны орындау ең басты мақсат деп алға қойсаң, оған жеткенде адам өзін бақытты сезінеді. Ал ойында жүрген ісін нақты істеп, ойындағыдай істесе, одан артық бақытты адам жоқ. Көбінесе маған қызықтырған қазақта ою өрнек деп аталады. Ою деген белгілі бір заңдылыққа, симметрияға байланысты, өсімдік несіне қарай табиғаттан алынған өте нақтылы бір неге бағынады, заңдылыққа. Ал өрнек деген ою емес, өрнек. Ол өрнектеліпті дейді. Ол еркін сызылады. Соның ішінде бітпес деген өрнек бар. Ол басталады да, ол тоқтамайды. Жаңағы кеңістікте толық өрнектеп біткенше, сосын бітпей қалады. Сол себепті бітпес. Яғни қазақтар айтқан, осы шаңырақта жаңағындай көп болсын. Жаңағы өмірдің қиыншылықтары несі бар, өз ағымы. Бітпей қалсын. Ары қарай жалғастырады. Сонда әр шаңырақтағы келген адам өз өрнегін ұстап кетеді екен өмірде. Бір-біріне ұқсамайды. Сондықтан да мен ойдың ішінде өрнекті алдым да, бітпес деген. Соған қарай мен композиция құра бастадым да, бітпес. Мысалы, толғау деп аталады. Толғау. Адам жан дүниесін толған күйлер, күй ғой оның бізде ең бастысы. Толғаныстан шыққан. Яғни басталады да міне. Міне, домбыра келіп шешуін табады да, бітпей қалады бірақ. Әлі жалғасы бар бір. Әр, яғни келген адам өз өрнегін ұстап кетеді, бір-біріне ұқсамайды. Сіз де өз өрнегіңізді саласыз өмірде. Ешкімге ұқсамайды. Сондықтан осы өрнектің мағынасы маған қатты ұнады да. Мына жерде міне осы жұмыстарыңыз. Міне, Қорқыт. Қорқыт туралы қатты толғандырады да мені. Міне, қайда барсам Қорқыттың көрі деген айтып, әңгіме айтып отыратын. Жаңағы түсінде түс көреді ғой бір күні. Ұйықтаған кезде қайтадан оянбайсың, өмірмен қоштасасың дегендей аян беріледі. Сосын ол үйде отырып ұйықтамау үшін қандай әдіс табады, сосын қобыз ойлап табады. Сосын түнде отырып тартады екен ұйықтамау үшін. Бірақ енді ауылда елдер ұйықтап жатыр, ыңғайсыз ғой бір тартып отырған. Жол жүріп кетеді. Соны келе жатқанда бір ауылға жақындаған кезде ауылдың адамдары қабір қазып жатыр деді. Сосын жақындап сәлем беріп, ауылда біреу қайтыс болған ба деп сұраса, біз Қорқытқа дайындай жатырмыз деп айтады екен. Сосын ол үйге ауылға тоқтамай кетіп қалып, келесі ауылға бара жатса, тағы да қабір қазып жатқан кісілер бар екен. Ауылда біреу қайтыс болып қалса, жоқ, біз Қорқытқа дайындап жатырмыз деп. Содан қайда барсаң Қорқыттың көрі деген мақал қалған екен. Сондықтан далада түнейді екен да. Ал түнемеу үшін жаңа қобыз ойлап тапқан, тартып отырады. Сол бір күні сол қоржыннан тамақ аламын деп еткенде қара құрт па, жылан ба шағып өлген екен. Бірақ ажалдан ешкім қашып құтылмаған. Қорқыттың өзі қашып құтылмаған деген аңыз содан қалған. Сол қатты етті да, содан бітпес өрнегі. Яғни сол жерден басталады аяғы жаңағы міне. Қобыздың ішіне. Қобыздың ішіне келіп бітпей қалады. Бітпей қалады. Кішкентай балалы екен, өндіріске қарай жетіп келейік, қалайық деп күздігүні шыққан ғой жолда. Сосын күйеуі әлсіреген. Сосын жүрмей, сосын айтады, басымыз жас қой, баланы жейік. Екеуміз аман қаламыз, тағы да бала болады ғой десе, Әйелі ертең ертең деп өзі алысқа барып отырады екен ұйықтағанда. Ана сөйтсе, ана күйеуі, ана әйел ұйықтағанда еңбектеп бала келгенше оянып кетеді екен бірден. Сосын амал аман алып қалған, ертең ертең деп сөйтіп Балқашқа жеткен екен. Көрдіңіз бе? Сөйтіп Балқашқа жақындағанда бір мал қарап жүрген бір аттылы кісі келіп, бұларға жанындағы сусыннан сусын беріп, атқа екеуі мінгізіп, өзі жаяу жетектеп қалаға алып келген екен. Сөйтіп аман қалған екен. Ана бала уже азамат болып еткен кезде кейін өзі естігенде күледі, өледі жаңа бала. Сонда әкесі жаңағындай шешесі аман алып қалған екен баланы. Сондай жағдай бар, тағдыр өткен адамның. Қандай ауыр жағдай, күлетін жағдай емес. Сондайға жеткізген. Сонда ана күйеуіне алдайтын көреді, ертең, ертең береді, ертең жейсің, бүрсігүні жейсің деп. Өндірістер ашыла бастады ол кезде Қазақстанда. Бірақ оған қазақтар онша ұмтылған жоқ өндіріске жұмыс істеуге. Өйткені өзінің шаруашылықтары бар, малы бар, оның жаңағы дайындығы бар, күздігі бар, қыстық несі бар, дайындығы бар. Сосын мал төлдеп, ол жақта базарға келіп, пұл қылып, өзіне қажетті заттарын алып кетеді. Сондықтан әдейі жасалынған іс деп, шара деп ойлаймын мен сондықтан. Өндіріске қазақтарды ауылдың маңы, қала өндірістің маңында қазақтарды тарту үшін ол малдарын тартып алса, көреміз бармағанын депті ғой сол кездегі басшылар орыстың. Сол кезде нағыз күздігіні, күзде мал соятын, күздігін малды соятын кезде жеткізбей, сол күздігіні келіп малды жинап алған екен. Ана жерде. Сонда айтып отыр, оны түк қалдырмай алып кетті дейді. Сондықтан адамдар жаңағы 2-3 күннен кейін адамдар уже құрт, май, анау мынау жейді, таусылып қайтыс бола бастады дейді адамдар. Сондықтан одан кейін аштықтан құтқару отрядтар құтылып келіп, құрылып, ауылдарды аралап, шеше айтады, келіп көл жағасына аралап жетіңдер, сол жерге балықшылар балық аулап, әр жерге тастап кетіп отырады, көлдің жағалауын жағалап жүрсеңдер тірі қаласыңдар деп. Сонда жүруге тек қана әйел адамдар ғана жарапты, ер адамдар жарамай қалыпты. Сосын қаптарын арқалап кеткен ғой, сөйтсе әрқайсысы 2 қаптан алған екен. Содан шеше айтады, әке Жүніс деген кісі аңшы болған кісі екен, далаға дәретке болған болып, шидің арасына тұзақ құрып қояды екен қылдан. Бір кезде бір қоянның көжегі түсіп қалыпты біреуіне. Соны алып кеп 2 балаға сойып, шикідей бөліп беріп отырады екен күнде, сорып жатыңдар деп. А өзі жемеген екен жаңағыны. Содан ақыры кішкентай бөлшегін бөліп айтыпты, енді сен өліп қалсам сені жеп қояды екеуіңді. Сендер, сен қазір олардың келетін уақыты болды, жолға шығып салып жіберген ғой жүгіріп. Сөйтіп ана кісілерден кешіккен сол әрқайсысы 2 қаптан алған, бір қапты екеуін қатар көтеруге әлдері келмейді, біреуін апарып тастайды, одан кейін екіншісіне келіп екіншісін ары қарай апарады, сөйтіп тасымалдап келе жатқан екен. Сөйтіп аман қалған екен. Сөйтіп соны жылап отырып еске алатын. Келсе әкесі қайтыс болған екен, Жүніс деген кісі. Содан сол шеше қайтыс болғанда өзінің маған дайындап иіріп отыратын жіпті, тек қана айтатын. Жіпті қазақтың ырымы бар екен, иірілген жіпті иірген адамның жамбасына батады, тарқатып таста деп. Осымен түнде осы жерде отырдым да, ана неден, шеберханамнан жіпті әкеліп тарқатып едім, бір қағаз қапы болды. Сосын ойлап жүрдім, тек қана өзіне ғана арнаймын осы жіпті деп. Сөйтіп жаңа 32-ші тақырып өзінің айтқан әңгімесі есіме түсіп, сол кісіге арнаған. Жаңағы жіптің бәрін нобайын жасап эскиз ғой енді. Сосын жаңағы әрқайсысын ол кезде өзім бояйтынмын жіптерді. Сол бойынша, эскиз бойынша бояп, тоқып шықтым, шешеге арнадым ол тақырыпты. Бірақ күлді жібі соғым кетті. Ештеңе қалған жоқ. Ең қалған жіптердің шеттерін бекітуге арнадым. Бірақ енді ол 32 тек қана бір шешейдің басында болған емес, бұл күлді Қазақстанда болған бір халықтық қасірет. Ұмытуға болмайды оны. Ол өз ізін тастап кетті, тұқым қуалатындай қылып. Қанша асылдар кетіп қалды. Қандай болашақ біздің азаматтар жоқ болды. Кішкентай нәресте кезінде кетті. Ол тарихта ол ешқашан да ұмытылмайтын деп ойлаймын. Аударыспақ деп аталады. Біз енді 15 республиканың ішінде бұрынғы союздың ең артынан алғанбыз. Тәуелсіздігімізді ең артынан жарияладық. Сондықтан мен сол жаңағы сол бір сәтті белгілеп аударыспақты ғана көрдіңіз, көрсеңіз, әлі алған жоқпыз, жағалас ұстасып келе жатырмыз да, жармасып, жаға айырылғымыз келмейді де бір жағынан. Бірақ тәуелсіздігімізді алдық, аударыспақ заман болды. Сондықтан жаңағы біздің ең артынан алғанымызды осы арқылы бергім келді да, тәуелсіздікті өзіміз басқа елдерге қарағанда сол созғанымызды, бірден бірден қолымызға алмағанымызды, басқалар жариялап жатқан кезде біз өзіміздің үндемей қалғанымыз маған қатты әсер етті да. Сол аударыспақ заман кезде біздің сол әлі ұстасып, сосын жармасып бәрібір алдық, бірақ сол бір кезең қатты әсер етті маған. Сондықтан аударыспақ деген қазақтың ұлттық ойыны әзіл ретінде келтіріп, соған жасаған болатынмын. Аударыспақ болып қалды сол. Амал жоқ алдық дегендей келтірдік. Өйткені талпынған жоқпыз біз өйткені. Әйтпесе құлатып ат үстінен жұлып алар едік. Мысалы қызылды, мысалы солай ғой. Жоқ, біз өкімет басшыларын да айтып отырмын, жариялағандарын. Өзіміздің тәуелсіздігімізді ең артынан жариялаған, бірден ұмытылмай. Сол маған қатты әсер етті да. Әлі бүйтіп ұстасып келе жатқанымыз. Нағыз шешімге келмей бірден басқа елдер жатқанда бірден соларға алғашқылардың бірі болып неге болмадық деген ой туды да. Бәріміздің қазақ баласының тарихында, қазақ адам, қазақтың тарихында мынау Жанөзен оқиғасы ешқашан да ұмытылмайды. Өз жерінде, өз байлығының үстінде отырып, сондай өзінің талаптарын қойған азаматтарға олардың жаңағы тілектерін қабыл етпей қойған сол мереке күні екен, наурыз. Ана басшылардың жаңағы өзінің қалдықтарын лақтырып, олармен сондай масқаралаған халық көтеріліп кетті оларда. Өйткені ол бейбіт түрден басталған шеру еді олардың. Өз талаптарын қойып, осындай байлықта отырып, ертең бала шағалары бар, семьялары бар. Оларды болашағын ойлаған азаматтар өздеріне еңбек ақыны талап етті, дұрыстап талабы. Орынды да олардікі. Сондықтан оларға жаңағындай аяғы қайғылы аяқталғаны қатты әсер етті да маған. Халықтар уайымдады, жандарына батты. Өйткені оны суретші ретінде бейнелеп, өз ойымды жеткізу маған өзіме сол борыш деп санадым да. Соны бітпес деген өрнек жаңағы айтқан сол соны алып үш ақ түсті алдым. Ақ ақиқат, қара қайғы, сұр үміт деген. Сол үш түсті алып, жаңағы біріншісі ашу ыза, ыза деп, ашу ыза деп аталады, ашу деп аталады. Ашынды ғой халық, ашынып. Екіншісі ойға шому. Арты өкініш деп аталады. Өкінішке әлі күнге дейін шешілген жоқ. Сондықтан қанша жастардың өмірі қиылды, қаншасы түрмеге, неге қамауға алынды. Олардың ешқандай жазығы жоқ. Өзіне тиісті жалақысын алуды, өзінің жанұясын асыраудың басты, өзіне талабын басты дұрыс екенін сезді олар. Қайтқан жоқ бетінен. Сол себепті оны сол бетінде қалдырмай басылғанмен әр қазақтың жүрегінде қалды қайғы. Сондықтан жаңағы үш түсті алдым. Қара, сұр, ақ, ақиқат артында жеңетін дегендей. Бірақ әлі күнге шешілмей келе жатыр ол жағдай. Ол әлі не үстінде. Сол себепті осы үш жұмыс триптих дейді, қалды. Өзіме міндетті деп, міндетім деп санадым да. Өз творчествомда бір орны болу керек деп. Өнер жолында таңдап алған жолым тоқыма өнері. Өйткені кішкентайымнан көзім қанық. Өйткені Анамның шешесі өрмек тоқып отыратын, өрмек. Оның қазықтан қазыққа жіпті орап, одан кейін өзінің басына көлеңке тігіп алып, ыстыққа дейін жаңа жұмыс бітіргенше далада отырып тоқитын, жаңағы алаша тоқитын. Содан қалған әдет пе, әлде соны көріп өскендік ме, маған осы тоқыма өнері өте қызықтырады да, тартады өзіне. Сондықтан өзі гобелен тоқу өнерін таңдап алдым өзім творчествоның негізіне, жұмыстарының орындау техникасын. Онда бұл тықыр түрі, оның бірнеше түрі бар өзінің гобеленің. Осы тықыр түрі өзінің бұрыннан келе жатқан ежелгі техникасы. Арқауы дейді, ерсіз дейді, арқауы дейді, өйткені барлық жіп көтеріп тұр. Оралады да станокқа. Тік станок, станоктың үш түрі болады. Тік, көлбеу, горизонталь. Горизонталь оған орын керек өзінен. Онда қол талмайды, қолың еркін жұмыс істейді. Ал көлбеу болған, оны бір орыннан бір орынға ауыстырып отыруға ыңғайлы. Өйткені кедергі жасамайды. Кедергі жасап барып басқа жерге қояды да. Ал мынау нақты тұрақты тік станок. Бұны қозғалтпайсың бір орнатқаннан кейін. Одан кейін тік станокта жаңағы жіп керіледі, арқауы деп аталады. Өйткені арқауы бәрін арқалап тұр да, көтеріп тұр. Кейде желісі деп атайды кейбір жерлерде. Одан кейін тартылғаннан кейін сыналар арқылы жіп арқау керіледі. Керілгеннен кейін артында тұрған жасалынған, дайындалған картоны негізі гобеленді. Соған қарап отырып, ескіз новая дейді қазақта кейде. Түсіне қарап отырып, жіпті алып тоқи бастайсың. Оны жіпті бір-біріне қарама-қарсы алынады. Немесе бір-бірінен кезектесіп артынан еріп отырып тұр. Бірнеше әдістері бар. Егер жаңағы бір жерде өрнекті шығару үшін керек болса, ол қарама-қарсы бір-біріне қабат. Сондықтан жаңағы линия сызық шығады да. Ал кей жерде мына жерді толтыру керек болса, оны қарама бірінен кейін бірін еріп, сол жерде тік көтеріп тастауға болады. Сондықтан мына жерде біз ортаны толтыру үшін жаңағы қарама-қарсы алып отырамыз. Өйткені жаңағы мына жақта сызықты ию үшін мына жақтан жоғарыдан оған мүмкіндік береміз иілуге. Оған алғашқы мына жақты көбірек тоқысақ, мына жіпке оны иіп көтеру жеңіл болады. Тік тоққаннан гөрі. Сол себепті біз мына жағын жоғарылатып, әдетте алынған жіптер, мысалы, 5 жіп, 4 жіппен тоқылады, 6 жіппен тоқылып отыр мына жерде. Жіптердің несіне қарай, жаңағы картонға қарап отырып, оны ауыстырып отырасың орындарын. Мысалы, мынаны жоғалтып жіберуге болады, бір жерде оны шығаруға болады. Сондықтан бір-біріне ілініп алады. Ілініп жатқан әдісі, яғни мына түс кейін қарай қайту үшін оны біз алдынан алып кейін қарай қайтарамыз оны. Оны береміз де, сары жіпті қазір керек кезде оны біз үстіне шығарамыз. Аламыз да жаңағы сары бүйтіп тартып үстіне шығардық. Яғни ол мына жерде керек. Ол түс. Осылай тоқыла береді жұмыс. Мына жерде біз жаңа 5 жіпті мен 2-ге бөліп жібердім жаңа, мына жерді көтеру үшін. Қазір ол қайтадан бірікті. Қайтадан ол жаңағы, өйткені мықты болу үшін жаңа алады да мына жерді. Алға кеткен жоқ, өйткені біз мына жаққа әлі келмейміз. Өйткені бізге мына жағын көп көтеруіміз керек. Ол қарама-қарсы шықты жаңа жіпке. Сөйтіп мына жерді біз көтеріп аламыз. Кейін жаппай енді бәрін бір-біріне байланыстырған кезде мына жіп еріксіз мына жаққа қарай сырғып отырады. Еріксіз өзінен тік тоқылмайды. Ал жіптерді алып отырғаннан кейін міндетті түрде және бір қатар өткізген жіптері өткізіп түстерін реттегеннен кейін жаңа қай жерге жаңағы оны нығыздаймын тарақпен. Қатты тұрған, қатты ұрылады. Өйткені бір қалыпты ұрып отырмаса, кейін жаңағы өзгеріс, жаңағы нақты шықпайды бейнесі, жаңағы тоқып жатқан. Яғни бар әлінше жіпті нығыздауға тырысасың. Бір қалыпты тұру керек. Бәр жерде бірдей нығыздалу үшін.